Ассалаумағалейкум құрметті миллионерлер, сіздердің бірге мен Thekulumbet. Бүгін біз криптовалютада тестнетке қатысамыз. Нақтырақ айтсақ, Okexchain тестнетке қатысамыз. Егер әрине бұл сөздер сіздерге түсініксіз болса, онда ешнәрсе етпейді. Бұл видеоны аяғына дейін қараған кезде сіздерге барлығы түсінікті болады. Видеоны жалғастырып қараймыз. Сонымен достар, біз Okexchain тестовый сайт арқылы NUT токенді алатын боламыз. Ал енді достар, ең бірінші біз қазір Телеграм каналыма кірейік. Мен Телеграмда аштым. Бұл жерде мен пост жазған болатынмын. Постты міне Okexchain желісі арқылы тестнетке қатысып NUT токен аламыз. Тестнет деген примерно айтып тұрғандай бір желіні тестировать еткен үшін бізге токен береді. Короче, осындай. Бұл постты мен Телеграм каналымнан қалай тезірек тапсаңыздар болды. Себебі сіздер менің Телеграм каналыма кірген кезде көптеген посттар шығады. Оның арасынан іздеп отыру әрине геморна. Сол себепті астыға ссылкамен өткеннен кейін, Телеграм каналыма кіргеннен кейін, менің Телеграм каналым ішінде поиск бар. То есть ең басынан табасыздар поиск дегенді. Сол поискқа жазасыздар, либо Okexchain деп жазасыздар, либо NUT токен жазасыздар. NUT токен деп жазсаңыздар, осы пост шығады. То есть осы постқа қосастау шығады, осы пост тауып аласыздар. Потом барып осы постты тапқаннан кейін міне пошаговая инструкция деп тұр, міне пошаговая инструкция. Сонымен достар, пошаговая инструкция басқаннан кейін осы сайт ашылады. Мен бұл сайтты өзім жеке отырып, қолмен жасап, скриншоттарын жасап, сіздер үшін жасаған болатынмын. Сол себепті видеоға лайк қоясыздар деп үміттеймін. Енді бұл жерде қалай достар? Бұл жерде тестнетке қатысу үшін бізге тестовый токен OKT керек және OKT биржасына регистрация керек. Бұл жерде мен қарапайым тілмен барлығын пошагово жазып өттім. Сол себепті сіздер новичок болсаңыздар да, новичок болмасаңыздар да бұл тестнетке қатыса аласыздар. Сіздерден ешқандай бір ақша немесе бір какой-то токен керек етпейді. Барлығы бесплатно достар. Енді қараңыздар, бұл жерде бірінші біз не істейміз? Окекс биржасына регистрация жасаймыз. Міне арнайы ссылкасын қойып қойдым. Осы ссылка арқылы өткен кезде сіздер бонус алатын боласыздар болашақта. Сол себепті осы ссылкамен регистрация өтесіздер. Үстінен басып, екіншісі осы сайтқа өтеміз. Міне осы сайтқа өтеміз. Үстінен басасыздар. Мен уже сайтқа өтіп қойдым, сол себепті мен үстінен баспаймын. Үстінен басқан кезде сіздерді міне қазір көрсетейін. Осы сайтқа аударады. Міне менде оң жақ жоғарыда көріп отырсаңыздар, мына жерде сіздерде connect деп тұрады, менде disconnect, мен уже қосылып қойдым. Үшіншісін не істейміз? Метамаск кошелегін Google расширениеге қосамыз. Егер болмаса, қараңыздар достар, егер сіздерде Метамаск болмаса, онда оны сіздер Google арқылы қосаңыздар болады. Ең қарапайым жолы сіздерге прямо айта салайын, даже жақта скриншотта көрсетіліп тұр. Скриншотта біз поискқа жазған болатынбыз, Метамаск Google расширение. Сіздер просто Googleға кіресіздер. Мен Googleға кірген кезде Метамаск расширение интер басамын. Міне прямо Метамаск расширение шықты, үстінен басасыздар просто. Телефонды достар қалай екенін білмеймін, бірақ телефонда Метамасктың кошелегін жазсаңыздар болады. Мен просто телефон арқылы жасамағандықтан мен телефон арқылы сіздерге бір кеңес бере алмаймын, жаққа кірген дұрыс немесе жаққа кірген дұрыс. Бірақ телефонмен тоже болады, қателеспесем. Ол үшін сіздерде Метамасктың кошелегі керек, оны кошелекті сіздер Play Market немесе App Store'дан скачать етіп алсаңыздар болады. Міне осылай сіздер кіресіздер, осы жерде сіздерде жақта менде удалить Chrome деп тұр, удалить из Chrome менде уже установлен, сіздерде типа установить деп шығып тұрады. Осыны установить басасыздар, Metamask кошелегін жазасыздар. Все, ешқандай қиынды жоқ. Сосын барып міне бірінші этапты бітірдік. Этапты бітірген кезде сіздерде қараңыздар, барлығын дұрыс жасасаңыздар, мына жерде түркінің суреті шығады, түркінің лисицаның суреті шығады. Все, сіздерде Metamask установлен етілді. Төртінші қадам достар, біз Metamask кошелегіне Okexchain тестовый сайт қосатын боламыз. Тоже қарапайым, мына просто тексті оқып ақ, бәрін түсінсеңіздер болады. Міне аккаунт создать еттіңіздер, Metamaskқа кіресіздер. Metamask осылай ашылады. То есть Metamaskқа регистрация жасап болғаннан кейін Metamask ашылады. Потом бар кружок деген тұр. Metamask'тың оң жақ жоғарында кружокты басасыздар. Осы жерде настройкаға кіресіздер. Міне настройкаға кіресіздер. Потом барып төмен қарай түсесіздер. Мына жақтан сет таңдаймыз. Міне сети деген тұр. Сетінің үстінен басасыздар. И мынау не ашылды? Осы жерден сіздер астында добавить сет дегенді басасыздар. Добавить сет деген кезде сіздерде қазір мына жақта скриншот болу керек. Астындағы скриншот ретінде ашылады сіздерге имя сети, там новый URL RPS, идентификатор цепи дейді. Ол жерге сіздер міне мына жаққа мен информацияны қойып қойдым. Просто осы информацияны скопировать етесіздер. Скопировать етесіздер, яғни ана жаққа Metamask'қа барып қоясыздар. Мынаны скопировать етесіздер, қоясыздар, каждый скопировать қойып шығасыздар. Мынаны қоясыздар и все. Там добавить сет басасыздар, потом астындағы сурет бойынша Okexchain Тестнет таңдаймыз. Ол үшін просто бағанағы нені қойғаннан кейін сіздерде міне жоғарыда тұр Okexchain Тестнет. Осыны басқан кезде сіздерде міне ашылады сеттер. Осы жерден сіздерде Okexchain шығып тұрады уже. Okexchain'ді басасыздар, все, барлығы дұрыс.
сіздерде Метамаскқа Okexchain сеті орнатылды. Ешқандай проблема жоқ. Даже мен видео түсірмей қойсам болады, себебі барлығы скриншот ретінде көрсетілді. Одан кейін бесіншісі тестовый OKT токен аламыз. Сетті қостық, енді бізге токен керек. Тестовый токен бұл настоящий емес, просто тестовый токен болып табылады. Сол себепті бұны алу тегін болып келеді. Оны алу үшін біз просто осы Discord бойынша қалаған немізге кіреміз. Бұл жерде Discordқа кіру үшін сіздерде регистрация сұрайды. Егер сіздерде аккаунт болмаса, мысалы сіздер бастыңыздар Discordтың үстіне, сіздерде аккаунт жоқ, сіздерден типа регистрация жасаңыз деп сұрауы мүмкін. Менде сұрамайды, менде аккаунт бар, менде сразу кіріп кетті менде. Discord ашылды міне. Енді не істейміз? Сіздер просто Метамасктың үстінен басасыздар. Метамасктың үстінен басып, осы өздеріңіздің адрестеріңізді скопируйтесіздер. Міне, уже адресті скопируйтесіздер. Просто үстінен бассаңыздар болды, үстінен бір рет бастыңыздар, все, адрес автоматты түрде скопировать етілді. Одан кейін мына жерге қоясыздар адрестеріңізді. Мына жерге ставить етесіздер, все, проблема жоқ. Осы жерге ставить еткеннен кейін сіздер просто сайтқа ораласыздар. Потом бар Метамасктың үстінен басасыздар. Метамасктың үстінен басқан кезде сіздерде мына жақта 100 деп шығады. Мына жақта 100 деп шығады, менде 100 тұр. Міне тестовый токенді алдық. Енді біз 6-шы пунктке барамыз. 6-шы пункт біз тестовый токенді осы OKT-ны стейкингке жібереміз. Тоже қарапайым мос сайтқа кіреміз. Мынау сайтқа кіргеннен кейін осында коннект жасаймыз. Сіздер оң жақ жоғарыда менде қазір дисконнект болып тұр, менде уже қосылып қойған. Сіздерде коннект деп шығып тұрады. Коннектті басасыздар, Метамаскпен жасайсыздар. Сәл төмен түсесіздер, міне OKT пул таптық. Міне мынақты стейк OKT үстінен бастыңыздар. Одан кейін осындай пункт ашылады, сіздерде 100 болып тұрады. Максимальный басудан қажет жоқ, себебі комиссиясын ұстауы мүмкін. Сол себепті сіздерде 100 болса, примерно 95-96 деп қойыңыздар. Менде 109 болып тұр, кешеден қалған комиссиясы, мен сол себепті мен ровно 100 деп қоямын, максималды деп. Жоқ, максималды емес, 100 деп қоямын міне. Потом стейкті басамын. Стейкті бастым. Оң жақта Метамаск несі ашылады. Міне көріп отырсыздар Метамаск. Үстінен просто подтвердить басамыз. Метамаскты подтверждение жасап болғаннан кейін сіздер NUT токенді өздеріңіздің Метамаск смарт контрактісіне қосу керек боласыздар. Метамаскқа кіреміз. Добавить токен басамыз. Потом барып міне добавить токен бастық. Сосын барып пользовательский соглашение басамыз. Міне пользовательский соглашение бастық. Адрес контракт деп тұр. Осы адрес контрактқа біз осыны скопировать етеміз. Міне мынаны скопировать етеміз. NUT токеннің смарт контрактісі. Осыны скопировать етеміз, мына жаққа қоямыз қазір міне. Метамаскты аштым, добавить токен, пользовательский соглашение. Осы жерге біз NUT токен қоямыз. NUT токен қойдым. Барлығы автоматтары шықты. NUT не 18 осындай. Далені басамыз. Все, достар. Арғай давай токен басамыз. Міне болды. Сіздерге NUT токен ашылды. Қанша NUT токен түскенін тексеру үшін просто мына жаққа кіресіздер, unclaimed NUT-қа басасыздар. Осы NUT токен no staking, то есть сіздер тестовый OKT токенді мына жібердіңіздер, и осыны жіберген үшін сіздерге airdrop ретінде NUT токен береді. Сол NUT токенді сіздер осы жерден тексере аласыздар. Фарминг общий 21 күн созылады. Примерно мен қазір видео түсіріп жатқан кезде 16 күн уақыт қалыпты. Сол себепті бұл 16 күннен кейін бұл раздача аяқталады. Потом барып шығару үшін просто claimді басасыздар. Давайте сіздердің алдарыңызда бір шығарып көрейін. Осы claimді басамыз, шығарып. Metamask шықты бір уведомление. Metamaskқа біз подтверждение басамыз. Подтверждение бастық. Metamask кошелекте бізде 004 NUT пайда болды. Все, достар. Барлығы осындай қарапайым. Тестнет деген осындай, ешқандай қиындығы жоқ. Мен осындай тестнетке үшеуіне қатыстым. Әрине, кішкене басқалары қиындау, бірақ басқаларына мен уақытты әзірше бөлмеймін. Ол басқаларда сіздер өткілеріңіз келсе, менің Telegram каналында посттар бар. Сол посттарды өткізіп алмас үшін сол тестнетке қатысыңыздар. Осы NUT токен болашақта биржаларға шыққан кезде сіздер без проблем сатсаңыздар болады. Сол себепті NUT токенді көбірек жинаңыздар. Сонымен достар, біз Okexchain сайты арқылы NUT токенді қалай алу керектігін көрсеттім. Сіздерге барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Егер бұл видео сіздерге реально пайдалы болса, лайктарыңызды басып және комментарийға сұрақтарыңызды қойып отырыңыздар. Және менің Telegram каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Telegram каналымда толық ақпараттар шығып отырады. Осындай ақпараттарды өткізе алмас үшін астыдағы ссылкамен өтіп, Telegramға кіріп және Telegramның чатына кіріп отырыңыздар. Келесі жүздескенше сау сәлеметті болайық. Сіздердің болғанмен Текulumbet, барлығыңызға табысты күндеріңіз көп болсын. Чеки пау.